достар, біз бүгін жент әзірлейміз. Анашым, мен камераны қостым. Жарайсын, рахмет. Сәлеметсіздер ма? Аналар, бүгінгі күнге дейін біз кейк-попстарды, капкейктарды жасадық. Ал бүгін біз өзіміздің ұлттық тағамымызды жентті әзірлейміз. Ол үшін бізге 200 грамм тарыдан жасалған талқан қажет. 100 грамм қант қосамыз. 100 грамм тәтті тоқаш, яғни печенье қажет. Оны біз алдын ала блендермен үгітіп аламыз. Сосын 100 грамм сары май. Бүгін біз үйдің майын алдық, 100 грамм қосамыз. Димаш, сені ал көмектесем деп жатырсың ба? Блендер, миксер бұл Димаштың сүйікті құралдары. Абайла, Димаш, кән. Жоқ дұрыс емес. Ал. Енді. Ал тәтті тоқашымызды да қостық мұнда. Ал енді араластыру керек. Димаш, маға көмектесесіз бе? Жоқ, оны мен емес, қолым мен. Араластыр. Ашым, бұл тәтті болып шығады ма? Иә, тәтті, әлі, нәрлі. Димаш, мен оны неге ұқсайды? Құмға. Құмға ұқсайды, иә? Далада ойнап жүргенде осындай құмыңды түсі осындай бір фигураларды жасауға келеді, иә? Ал міне біздің жентімізді дайын болып қалды. Димаштан көресің бе? Сеп көрс. Қалай екен дәмі? Дәмді! Жентті әдетте үстелге осындай кесемен ұсынады. Жент дәмді, тәтті, әрі тойымды ас. Оны көбінесе біздің ата-әжелеріміз шайға қосып ішкенді жақсы көреді. Димаш, мен тоңазытқышқа апарып қоясың ба? Қазір әжелер келіп шай ішеді. Негізі жентті бағана көрсеткенімдей кесемен ұсынуға болады. Бірақ мен баланы қызықтыру үшін осындай пішіндерді пайдаланғым келіп отыр. Мына қалыптарға жентті толтырамыз. Кейін оны осындай ыдысқа басып шығарамыз. Мынау не болды, Димаш, айтшы? Айу. Айу, қонжық болды, е? Тағы да істейміз. Басып істеп көресің ба? Иә. Ақырдап үстінен бас. Мынаны кішкене көтер. Иә, иә, дұрыс. Ой, жарайсың. Айу болды, е? Ал мен біздің жентіміз дайын болды. Оны 30 минутқа тоңазытқышқа қоямыз. Димаш, біз бағана ақ қала жасадық, қонжық жасадық. Ал енді осы әріптермен сенің атыңды жасайық. Бірінші әріп қандай? Мына. Қолға да әріп. Д. Маған көмектесесің бе? Ал екінші әріп қандай? Мына. Ол қандай әріп? И. И. Дұрыс айтасың. Ал үшінші әріп қандай еді? М. М. Дұрыс айтасың. Келесі әріпім? А. А, дұрыс. Ал соңғы әріпім? Ш. Шым. Міне біз Димаш деп жазып қойдық, енді оны тоңазытқышқа жарты сағатқа қоямыз. Ал енді біздің жетіміз дайын, оны әртүрлі етіп ұсынуға болады. Үлкен кісілерге осылай кесемен ұсынсаңыз болады. Балаларға қызықтыру үшін осындай пішінде әртүрлі, немесе баланың атын жазып осылай ұсынсаңыз да болады. Бәрінің дәмі бірдей, ал Димаш түйе ғой. Құрметті аналар,
Дастарханымыз осындай дәмге толы болсын. Біз балаларымызға үнемі пайдалы дәмді тағам жасауға тырысайық. Астарыңыз дәмді болсын!